Бангкок пен оған іргелес екі провинцияда күшейтілген қауіпсіздік режимі жарияланды. Бұл турасында Таиландтың премьер-министрі Инглак Чинават мәлімдеді. Жаңа тәртіпке сай полиция күдікті туғызған кез келген адамды тұтқындауға, тінтуге құқылы. Ал шерушілер барлық мемлекеттік билік органдарын басып алатынын ескертіп отыр. Олар қаржы және сыртқы істер министрліктерімен байланыс департаментінің ғимараты жанына күркелер тігіп қойған. Үкіметке қарсы наразылық акциясына 400 мыңдай адам жиналды. Манифестанттар Таиланд үкіметінің елдің Дубайда жүрген экс-премьері Таксин Чинаватпен байланысына қарсы жаппай шеруге шығып отыр. Оппозиция бұрынғы үкімет басшысы қуғында жүріп-ақ Таиландты өз билігін жүргізіп отыр деп есептейді.